Қайырлы күн барша көрермендер, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін поджоба салатын сіздермен бірге 3D формада жасайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Ұнаса лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Алдымен салатқа қажет қоспаларды дайындап аламыз. Салатты формада жасау үшін бізге желатин қажет болады. Мен доктор Өткердің желатинін пайдаландым, сіздерге де осыны пайдалануға кеңес беремін. Желатиніміздің үстіне суық суымызды құйып, жақсылап түйіршік қалмағанға дейін араластырамыз. 15-20 минутқа қойып қоямыз. Суға пісіріп алған қызылшамызды үккіштің ұсақ көзінен өткізіп аламыз. Піскен картошкамызды өткіземіз. Келесі піскен сәбізімізді өткіземіз. Әрқайсысын теркадан өткізер алдында теркаларыңызды жуып алуды ұмытпаңыздар. Жарты пиязымызды ұсақтап турап аламыз. Пиязымызды бөлек ыдысқа салып маринадтап аламыз. Үстіне суымызды құямыз. 9% уксустан қосамыз. Тұз және аздап қант қосып, жақсылап араластырып, 10 минутқа қойып қоямыз. Мен осындай дайын селедкалар алдым. Оларды да майдалап турап аламыз. Біздің желатиніміз осылай үйіп қалады. Оны микроволновкаға 2-3 минутқа қойып аласыздар. Сол кезде қайтадан сұйық болады. Міне біздің балық формамыз менде 28 см. Үшін майлап аламыз. Енді кішкентай кесеге майонез бен желатинді қосып араластырып дайындап аламыз. Осы майонезімізден енді формаға құямыз. Өйткені балық бірыңғай қызыл емес, ақ болып, ала болып шығу үшін. Енді қызылшамыздың үстіне майонезден желатиннен қосып араластырамыз. Жақсылап араластырып алғаннан кейін формамызға қызылшамызды саламыз. Балықтың құйрығына, қанаттарына тимей қалмасын, жақсылап нығыздап салып шығасыздар. Бұл рецептпен негізі осындай 2 балық шығу керек болатын. Мен жартысын ғана пайдаланамын. Өйткені менде форма біреу ақ болғандықтан біреу ғана жасадым. Қалғанына тағы да екінші дөңгелек формада жасап көрсетемін. Келесі бөлек тарелкамызға селедкамызды салып, үстіне маринадтап қойған пиязымыздан қосамыз, желатинімізден қосамыз және майонезімізден қосып араластырамыз. Тұз қосуды ұмытпаймыз. Дайындап алған селедкамызды балық формамызға саламыз. Келесі картошкамызды да дәл солай майонез, желатинмен араластырып, тұз қосып, оны да формамызға салатын боламыз. Дәл осылай сәбізімізді де майонез, желатин, тұз қосып, формамызға саламыз. Жақсылап қасықпен бір келке етіп жаймалап шығамыз. Бетін пеленкамен жауып, холодильникке 2 сағат уақытқа қоямыз. Егер уақыттарыңыз тығыз болса, жарты сағатқа морозилникке қойып алуға болады. Екіншісін осындай кольцода жинайтын боламыз. Біздің салатымыз жарты сағат морозилникте тұрып қатты. Оны тарелкаға осылай ақырын қысып түсіріп аласыздар. Көзіне мен оливки пайдаландым. Міне осындай әп-әдемі 3D балығымыз дайын болды. Ал екінші салатымыздың бетін жұмыртқадан гүл жасап, көк шөптермен осылай безендірдім. Екеуі де өте әдемі болып шықты. Дастарханға жаңа жылға жасап қойсаңыздар, өте керемет болады. Ұнаса менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып кетуді ұмытпаңыздар. Алдыда әлі де неше түрлі салаттың рецептерімен бөлісетін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Сіздермен болған меруерт ас болсын.